Toyota East тартуудан баштайбыз. Ак түстөгү Toyota East. Ал 1.5 2003 жылы чыгарылган. Баасы $5000. Внимание, Турсуновка Мурат, Мардалиевич, Турсуновка Мурат, Мардалиевич. Срочно подождите в радиоузел или да позвоните по номеру. Вон жанна. Да это Винном. 2005 жылы чыгарылган, объем 3. $7100 сурап тур. Продаю, продаю Honda Odyssey 2008 года выпуска объемом 3 метра, не оформлен. Сколько, на неделю? Сыртынан абалы жакшы көрүнүп турат. Көрүңүздөр. Subaru Forester 2000 жылы чыгарылган, объем 2. 103 000 км жүрүптүр. Баасы $4700. Бул жерде 2006 жылы чыгарылган степ вагон турат. Объем 2, коробкасы автомат. $7600. Дагы бир Toyota East көрсөтөбүз. Ак түстөгү 2003 жылы чыгарылган, объем 1.3. Баасы $4800. Ак түстөгү Toyota Camry Pro-ru 2003 жылы чыгарылган, объем 2.4. Сыртынан абалы зыңк деп жазылыптыр, зыңк. $7000 деп жазып коюптур. Toyota Altezza 2002 жылы чыгарылган, объем 2, баасы $5500. Ак түстөгү Honda Odyssey 2005 жылы чыгарылган, объем 2.4, коробкасы автомат. $5300. 5900 экен. Бул жерде ак түстөгү Toyota Ipsum 2003 жылы чыгарылган, объем 2.4, баасы $6900. Toyota Harrier'ды көрсөтөбүз. 2004 жылы чыгарылган, кара түстөгү, абалы жакшы деп жазылып турат. Объем 3. Баалары жазылбай калыптыр. Кызыккандар болсо чалып сурап көрүңүздөр. Бул жерде мягкий машинаны көрсөтөбүз. 2002 жылы чыгарылган Toyota Mark 2. Пробеги 240 000 км жүргөн. Объем 2.5. $4900 сурулуптур. Бул жерде Toyota Alex деген машина турат. 2003 жылы чыгарылган, объем 1.5, 4 ВД, баасы $4800. Thank you.
Bu yerde ak tüstegi Toyota Wish'ti görsatıyoruz. 2003 yılı çıkarılan ABM 1.5. $5,600 sorup çatat eken. Bu yerde 2010 yılı çıkarılan Honda Fit'ti görsatıyoruz. Levi Euro ABM 1.5. Басы $7,500 екен. $5,100 екен. Обалы жақшы. 2005 жылы шығарылған ABM 2 Subaru Forester-ді көрсетеміз. Ақ түстегі 5 турбина деп жазылып тұрады. Басы жазылмай қалып тұр. Қызыққандар болса шалып сұрап көріңіздер. Бұл жерде ақ түстегі Kia Rio деген ұнаны көрсетеміз. 2012 жылы шығарылған ABM 1.6 состояние отличное деп жазылып тұрады. Басы $7,000. Kia Rio деген ұнаған екен, көріңіздер. Бұл Россиядан жаңа келген ұшады. Бұл жерде 2003 жылы шығарылған Subaru Legacy тұрады. Бұл Fiat ABM 3. Без турбина. $5,200 сұрады екен. Бұл жерде ақ түстегі Toyota Mark X тұрады. 2006 жылы шығарылған, жылы жаңырақ. Басы $6,600 екен. ABM жазылып тұр. Пробег 125,000 километр жүрттір. Бұл жерде Toyota Alphard, сол рулды Alphard бар екен. Шындағы көрсетпейіз. 2008 жылы шығарылған ABM 2.4 Levi Euro Accord Alphard. 80,000 километр жүрттір. Басы $12,000 сұрап жатыр. Subaru Outback 2003 жылы шығарылған ABM 3 мотор боксер деп жазып тұр. Пробег оригинал, басы келісімді. Бұл жерде Honda Accord көрсетеміз. 2004 жылы шығарылған ABM 2.4, басы $7,000. Honda Avenger 2002 жылы шығарылған ABM 2.3 9-12 расход қолтып жазып тұр. Бұл жерде бос түстегі подспаланы көрсетеміз. 2003 жылы шығарылған ABM 2 басы $6,700 сұралып тұр. 155,000 километр жүріп тұр Қырғызстанда. Бұл подспала шытырып екен. Жақсылап көріп алыңыздар. Бұл жерде дағы ақ түстегі Honda Fit-ті көрсетеміз. 2003 жылы шығарылған ABM 1.3 $4,300 екен басы. Ол
он родной краской. Бул фиттик ожодан 2003 жылы чыгарылган. Бул 4.5 мекен. Басы $4,500. Бунун жанында дагы бир фит турат. Бунун дагы көрсөтөбүз. 2005 жылы чыгарылган объем 1.3. Басы жазылып турат. $200 экен басы. Кызыккандар болсо чалып сурап көрүңүздөр. Биз сынаган эле болсо кийинки чалынышта улантабыз. Видео жаккан болсо лайк басканды унутпаңыздар. Биз сынаган эле болсо унааларды тартканды улантабыз.